Сәлеметсіздер ме, құрметті 9 сынып бітірушілері. Осы видеодан бастап біз сіздермен алгебра пәнінен мемлекеттік емтиханға дайындықты бастаймыз. Бұл бірінші нұсқаның А бөлімі. Бұл бөлімін келесі видеода қарастыратын боламыз. Ұзақ болып кетеді өткені. Жалпы хабарларыңыз бар шығар. А бөлімінде 10 тест сұрақ болады. Ал бұл бөлімінде 10 шешумен бірге жазуымыз керек болатын есептер кездеседі. Оларға түрлі балдар беріледі. Қиындық деңгейіне қарай, ал тестте әр дұрыс жауапқа бір балдан беріледі. Тест болғаннан кейін тез-тез уақыт тиімді пайдаланып орындауыңыз керек. Бұл бірінші нұсқа болғандықтан қазір сіздерге толық түсіндіріледі. Барынша егжей-тегжейлі қандай тақырыпқа, қай формулаларды қайталауыңыз керек екені, дайындықты жүйелі түрде жүргізу үшін қазірден бастап дәптер арнап дайындыққа конспект жасап, түсінбегендеріңіз болса комментарийге жазып сұрап, мықты дайындықты бастаңыздар. Ал бастайық. Бірінші есеп. Кішкене жақындатайын, сіздерге анық көрініп тұрсын. Бірінші есеп. Есептеңіз дейді. Байқасаңыз, дәрежеге қатысты, яғни дәреже тақырыбына байланысты есеп. Минус 3-тің 4 дәрежесі дейді. Дәреже дегеніміз өз-өзіне сонша рет, яғни дәрежесінде неше болса, сонша рет бір-біріне көбейту. Минус 3-ті минус 3-ке көбейтсеңіз 9. Тағы да дәл солай 9-ға көбейтесіз. 4-ші дәреже шыға келеді, нәтиже 81. Оны көбейтуіміз керек екен 2-ге, және 5-тің 0 дәрежесі дейді. Кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Есте сақтап қалыңыз. Сонымен көбейткен кезімізде нәтиже 162-ге тең болды. Бұл бізде дан нұсқасында тұр екен. Осымен бірінші есебіміз аяқталды. Екінші есеп. Бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылыңыз дейді. Қараңыз. Бөлшектің бөлімінде қандай да бір екі өрнектің түбір қатысқан қосындысы немесе айырымы тұрса, дәл сол өрнектің қарама-қарсы таңбадағы түйіндесіне көбейте салыңыз. Яғни, алымын да бөлімін де мен енді көбейтемін 1 азайтылған 5 түбірасты 2-ге. Көбейтіп жазып алайын. Жалпы иррационалдықтан босату дегеніміз осы түбірден бөлшектің бөлімін құтқару, иә. Ол үшін мен қазір түйіндесіне көбейту арқылы қысқа көбейту формуласына келтірдім. Яғни бұл жерде қараңыз, а азайтылған б және а қосылған б болып тұр өрнектің бөлімі. Ол бізде әр өрнектің квадраттарының айырымы еді. Сол арқылы біз түбірден құтқарайын деп жатырмыз. Ал алымына әзірге ешқандай өзгеріс енгізбей, сол күйі көшіріп жазып қоя тұрайық. Бөліміндегі бірінші өрнегіміз 1-ге тең, оның квадраты 1-ді береді. Азайтамыз. 5 түбірасты 2 дегеніміз екінші өрнек, оның квадраты 5-тің квадратын жеке есептейміз 25, ал түбірасты 2-нің квадраты 2-ге тең, 25-ті 2 көбейтесіз, нәтиже 50-ге тең болады. Ары қарай, тағы да алымын көшіріп жазам. Бөлімінде есептеңіз минус 49 болады. Ол бізде алымындағы 14 деген санмен қысқаратын сан. Екеуі де 7-ге қысқарса, 14-тің орнында 2 болады. Жақшасын қасына тіркеп жазып қоя саламыз. Ал бөлімінде 49-дың орнына 7-ге бөлсек, минус 7 қалады. Мен жауап дайын. Осы жауапты біз тесттің нұсқаларынан іздейік. Минус бар екенін ұмытпаңыздар. Ол А нұсқада тұр. Б нұсқада дәл соған ұқсайтқаныңыздар, тек айырмашылығы минус жоқ. Тестте абай болыңыздар, осындай дайын жауаптан қателес жүрмеңіздер. Кеттік. Бұл екінші есебіміз аяқталды. Үшінші есеп. Бөлшекті қысқартыңыз дейді. 3y плюс 18 болып тұр алымы. Енді ол жерде мен ортақ бөлім ретінде 3-ті шығарып жерсем, жақша ішінде y плюс 6 қалады. Ал бөлімі? Бөлімі келтірілген квадрат теңдеуі болып тұр, я? Y квадраттың алдында қандай да бір коэффициент бар, ол 1 деген. Оны білетін шығарсыздар. Оны да екі жақшаға жіктеп алсам, сонда бір жақша менде алыммен қысқарайын деп тұр ғой. Сол арқылы біз бүгін бөлшек қысқарайын деп жатыр. Ол үшін түбірлерін білуіміз керек біз. Бұл түбірлер бізде қандай болуы мүмкін. Вет теоремасы бойынша айтатын болса, көбейткен кезімде 36 шығатын сан 6 мен 6 қосқан кезімде 12 шығады. Бірақ маған 12-нің теріс таңбасы керек. Сол үшін екеуінің де алдына минус қойып қоямын. Демек, y плюс 6 және y плюс
6 деген екі жақ жағы жіктедік. Немесе y плюс 6-ның квадраты болып тұр қысқаша көбейту формасы бойынша байқаған болсаңыздар. Ал қысқартайық сонымен. y плюс 6, y плюс 6-мен қысқарады да қалады алымында 3 бөлімінде y плюс 6-ның біреуі. Бұл жауап бізде міне B нұсқасында тұр. Келесі үшінші есебімізді бітті. 4. Ықшамдаңыз дейді. Ал ықшамдайық. Тригонометрия тақырыбына байланысты. Енді бұл жерде котангенс бетта дейді. Котангенсті негізгі тепе-теңдіктер бойынша косинус бетта бөлінген синус бетта деп жазайын. Азайтылған. Косинус бетта азайтылған 1 бөлінген синус бетта. Екінші бөлшек сол күйі жазылды. Байқаған болсаңыздар. Енді екеуінің де бөлімдері бірдей, демек алымдарын азайтуға болады деген сөз. Косинус бетта. Азайтылған тағы да косинус бетта. Бірдің алдындағы таңбаны қараңыздар, плюс болып кетеді. Өйткені жалпы бөлшектің алдында минус бар. Ортақ бөлім бірақ рет жазамыз, синус бетта. Сонымен косинус пен косинус өзара азайып, тек алымды бір қалды. Бөлімінде синус бетта. Бұл жауапты іздесек, бізде бұл да А нұсқасында тұр екен. Төртінші есебіміз аяқталды. 5. Арифметикалық прогрессия тақырыбы. А 1. 11 дейді. Д. Минус 4 дейді. А 8 тап дейді. А 8 дегеніміз айының формасын қолданасыздар. Оны жазып қоямыз жерге. Конспектілеріңізге 4 бұрышқа алып тұрып жазып қойыңыздар. Н минус 1 көбейтілген Д. Осы бойынша бізде А 8-іншісін табуымыз керек. Тең болады. Біріншісі 11 қосылған. N минус 1 дейді. Яғни N бізде 8-ге тең болса, одан 1-ді азайттым. 7 көбейтілген. D мәні минус 4-ге тең. Тең болады. 11-ден азайтуым керек. Қосу азайту болып кетті. 4-ті 7-ге көбейтсеңіздер 28. Енді азайтсақ минус 17 деген жауап бізде С нұсқасында тұр екен. 5-ші есебіміз де аяқталды. Ары қарай 6-шы есепті бастайық қарастыруды. Қараңыздар, квадрат 3 мүшені көбейткіштерге жіктеңіз дейді. Яғни оны мына түрде жазыңыз деген А, X азайтылған X1, бірінші жақша, X азайтылған X2 болатындай түрге келтіріңіз дейді. Енді бізде А жарайды 2 екенін белгілі, ал X1 мен 2-нің неше екенін біз әлі білмейміз. Ол үшін сіз дәл осы квадрат 3 мүшені көшіріп жазып алып, тең 0 деп қарастырып, дискриминантпен болсын, виетпен болсын түбірлерін тауып алыңыз. Енді мен мына жерде x квадраттың алдында сан бар болғаннан кейін сіздерге оңайлау болсын, дискриминантпен есептеп түбірлерін тауып берейін. Қараңыз. 7-нің квадраты, дискриминантты енді білетін шығарсыздар. 49 минус 4 а плюс болып кетеді қазір. Көбейтілген 4. Сонымен 49-ға қосылған 16 32 болады 81. Ол нешенің квадраты? 9-дың. Өзіміз үшін жазып қояйық. Енді сонда түбіріміз x1 минус 7 азайтылған 9 бөлінген 2 көбейтілген 2. Сонда бірінші түбір бізде минус 16 бөлінген 4 тең болады минус 4-ге. Ал екінші түбір x2 минус 7 қосылған 9 бөлінген 2 көбейтілген 2 тең болады. 2 бөлінген 4 қысқартып жүрсек 2-ден 1 деген түбір екен. Ал енді алып келіп қойсақ түбірлерімізді. X азайтылған 2-ден 1 және X қосылған болып кетеді минус 4. 2 минус өзара. Сонымен осы жауап бар ма? Иә, бар. Б нұсқасында тұр екен. 6-шы есепте аяқталды. 7. Теңдеуді шешіңіз дейді. Бұндай теңдеулерді қалай шығарамыз? Екеуде бөлшек, негізі теңдеуде тестті лайфхак сіздерге орнына қоя салсаңыздар да болады жауабын. Енді оның өзі уақыт талап, сол үшін шығарылу жолын ерінбей үйреніп алғандарыңыз жақсы. Мына жерге жазайық. Қараңыз. 3x плюс 1-ді мен көбейтемін 5-ке. Пропорция болып жатыр. Ал 2x минус 3-ті көбейтемін 2-ге. Енді жақшаларын ашайық. 15x қосылған 5 тең болады 4x азайтылған 6.
Енді x-терді бір жаққа жинайық. 15-тің қасына 4x азайтылып кесе, болады 11x. Ал минус 6-ның қасына 5-те минус болып барса, минус 11 болады нәтиже. X тең сонымен минус 1-ге деген жауап екен. Ол бізде Д нұсқасында тұр. Кеттік 7-ші есепті аяқталды. 8. Екі түрлі функция беріп болған, олардың қиылысу нүктесінің координаталарын табыңыз. Яғни X пен Y-ді табуымыз керек. Қиылысу нүктесінің координатасы дегеніміз. Осы екі функцияны көшіріп алыңызды, екеуі де сызықты функция болып тұр екен. Екі түзу бір-бірімен қиылысады деген сөз ғой. Бір-біріне теңестіре салыңыз. Қиылысу нүктесін солай табамыз. Сол кезде бізде бірден X шығады. Кеттік бұл жерде X бір жаққа жинайық 7X. Ал сандарды бір жаққа жинайық 14. X-іміз тең екен 2-ге. Дәл осы X-тің мәнін сіз қалаған екі функцияңызға апарып қойыңыз. Мен мысалы бірінші тұрған функцияға апарып қойғым келіп тұр. Y тең 2 көбейтілген 2 азайтылған 3, 4-тен 3-ті азайту керек болады 1. Демек X-і 2, Y-і 1 болатын координата екен. Қиылысу нүктесі ол А нұсқасында тұр. 8-ші есепті аяқталды. Ары қарай, 9. Поштада 5 түрлі конверт, 4 түрлі марка сатылады. Неше тәсілмен 1 конверт, 1 марка сатып алуға болады дейді. Енді бұл жерде байқағандарыңызда енді теріп алу ғой. Комбинаторика тақырыбындағы теру. Мысалы, 5 түрлі конверттің ішінен біз біреуін теріп алып жатырмыз. Және 4 түрлі марканың ішінен тож біреуін сатып алып жатырмыз. 5-тен 1 дегеніміз 5-ке тең. Есте сақта қалыңыздар. 4-тен 1 дегенімізде 4-ке тең. Енді бұның формуласын білетін шығарсыздар. Болмаса бір қайталап шығыңыздар. Қалай еді формуласы деп. 2-ні көбейтсек, нәтиже 20. Бұл бізде С нұсқасындағы жауап екен. Параболаның төбесінің координаталарын табыңыз дейді. Квадрат функция беріліп тұр. Жалпы түрі мынандай болып тұр, қараңыздар. А x азайтылған m қосылған n. Мына жерде квадрат бар. Осы жердегі парабола төбесінің координатасын O деп белгілесек, M және N-ді салыстыру арқылы сіз бірден төбесінің координатасын тауып бере аласыз. Бізде қараңыз, жауапты O деп алайықшы. M қанша болып тұр, салыстырыңызшы. Минус M деген жерде минус 5 тұр, яғни 5-ке тең M. Ал N 2-ке тең. Дәл осы координаталар бізде төбесінің координаталары болады. Ол бізде Б нұсқасында тұр екен. Сонымен, құрметті білім алушылар, жалпы 10 есепті түгелдей аяқтадық. Барынша сіздерге қарапайым тілмен түсіндіруге және толық түсіндіруге тырыстым. Әлі де сұрақтарыңыз бар болса, комментарийге қалдырыңыздар. Міндетті түрде жауап беріледі. Қайталау керек деген формулаларды бір-бір қарап шығып, конспект жасап жаттаңыздар. Келесі нұсқаларда да дәл осы тақырыптарға есептер келуі мүмкін. Жалпы емтиханда да осы тақырыптар келуі мүмкін, есебі басқа болуы мүмкін. Басында айтқанымдай, жай тамашалап отырмай, формулаларды қайталап, есептерді конспектілеп, есте сақтап қалыңыздар. Жалпы видео түсінікті болса, міндетті түрде лайк басып қойып, комментарий жазып, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Және бірге дайындық бастайын деген достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар видеоны.